14 жасқа толған балаларға арналған. Ертең Мақсаттың туған күніне жиналғанда бәрі таң қалатын шығар, Мұны екеуі қай уақыттан бері тіл табысып, қай уақыттан бері бір-біріне ғашық болып жүр деп. Әрине. Амал жоқ, шындықты айтуға тура келеді. Бірақ Мақсаттың сыйлығын бергенде бәрінде ұмытып кетеді. Иә? Екінің бірі Тубайға жолдама сыйлап жатты дейсің бе? Оның үстіне бір емес, 2 адамға дейсің ғой. Мақсат, Люба, жазғы демалыстарыңды парсы шыққандағында естен кетпес өткізіңдер деп жолдаманы сыйлаған сәтте бәрі ауыздарын ашып қалатын шығар, Біздің атымыздан сыйлықты сен бересің. Неге? Сен берсең де болады. Жоқ. Сенің досың ғой. Жарайды. Ал біз қашан шетелге барып қыдырып қайтамыз? Қашан бізге біреу жолдама сыйлайды, сол уақытта барамыз. Ал ешкім сыйламаса ше? Сыйламаса, сыйламайтын адаммен араласпай қаламыз. Ой, қойшы әңгімені басқа жаққа бұрмашы. Саған табиғатта, таза ауада, таңғы самалда құстардың әнін тыңдап, кешке көкжиектен қызара батқан күнге, түнде су бетіндегі айдың сәулесіне қарап, жұлдыздарға сырыңды айтып, демалған ұнайды. Иә, сен айтып жатырған кезде көз алдыма елестеп, көңіл күйім күшті болып кетті ғой. Ендеше, ертең қалаға әжем келіп, сол кісіге еріп ауылға барып демалып қайтамыз. Салам, Мейрам. Салам, Кәрі. Бүгін көңіл күйің жақсы ғой? Иә, бүгінгі мейрам басқа мейрам. Қандай мейрам екен? Ғашық мейрам. Ойды өтте. Маған салқын су беріңізші. Шаршаған жоқсың ба? Мүмкін қайтармыз. Неге? Келгеніміз жаңа ғой. Әлде сенің көңіл күйің жоқ па? Жоқ. Жоқ дегенде бар ғой. Тек оңаша билейміз, оңаша демаламыз ба деп ойлағам. Мейрам, онсыз да біз оңаша билеп жатырмыз. Оңаша билегенде мен сенімен сөйлескім келген. Не айтайын деп едім? Осы жерде айтайын. Мүмкін кафеге барармыз. Оңаша отырып сөйлесеміз. Жоқ, мен сені тыңдауға дайынмын. Осы жерде айта бер, Мейрам. Айта бергенде білесің ба? Шынымды айтсам, мен сені... Маған салқын бірдеңе бересіз бе? Су, шырын. Бәрібір. Туф. Билеп көктер болдым ғой. Музыкасы күшті екен. Сендер неге билемей отырсыңдар? Мейрам, жүр кеттік, билейік. Немене түнгі клубқа әңгіме айту үшін келдіңдер ме? Түнгі клубта билеу керек. Мейрам, жүр кеттік, билейміз. Жоқ, билегім кетіп тұрған жоқ. Мейрам, шынымен де манадан бері көңілсіз отырсын. Bir билеп барып сергіп қайтсамшы. Соны айтам. Жүр, кеттік. Құрбыңыз ба? Я құрбым. Өте көңілді қыз екен. Дәл солай. Жұлдыз, мүмкін басқа жерге барармыз. Асықпа, Мейрам. Мен де кішкене билеп
көңіл көтеріп алайын. Сосын сен көңіл күйіңді түсірме. Бұл әлі де сол ғашық мейрам ба? Жоқ, басқа мейрам. Ау, тізімді бір қайталап тексеріп шығайын. 2 келі мынадан алсам, 3 келі мынадан алам. Паттисон. Роберт. Енді Паттисон дедің ғой. Роберт Паттисон ба? 18-ге толғанда тапқан әзілім осы ма? Рамазан, білесің бе сен? Жеп көрдің ба? Жоқ, білмеймін. Білмейтін болсақ, оны несін аламыз? Паттисон. Кәдімгі көкөніс қой. Жарайды, онда. Менің туған күніме Роберт Паттисон келді деп мақтанатын боламыз. Паттинсон. Кешке Рамазан бесеуіміз ба? Жоқ, төртеуміз дейін. Қалай? Енді санасайшы, мен, сен, Люба, және де Әсен келеді. Мейрам мен Жеңіс ше. Жеңіс бір шаруаларымен келе алмайын деген. Ал Мейрам мен Жұлдыз кешке таман клубқа барамыз дейді. Иә? Ендеше дұрыс. 4 адам. Менің Рамазанымның бөлмесі ме? Әже, сәлемдік. Қолыным сол, қолыным айналдым сені. Ой, ботам менің. Мен сізді түстен кейін келетін шығар десем? Мен өзім де солай ойлағам. Бірақ сені сағынғаным соншалықты шыдай алмадым. Таң атпай жолға шығып кеттім. Айттым ғой, бесеуміз боламыз деп. Иә. Мынау Мақсат деген досым. Бүгін туған күні. Иә. 18-ге толып жатыр. Айналайын, бақытты бол, үлкен жігіт бол. Аумин. Қазір, онда туған күні болса. Мінекей, туған күніне сыйлық болсын. Иә. Мұна бір кереметі не болды? Иә. Дүкенге не киіп барсам екен деп ойланып отыр едім. Жақсы болды, рахмет. Оқасы жоқ. Аяғың жылы болады. Онда, Люба, мен дүкенге барып қойдайын, Тұра тұр балам-ау. Қайда барасыңдар? Сендер сонда не мұнда туған күн тойлайын деп жатырсыңдар ма? Ойбай, онда мен кедергі болатын болдым ау. Қой жоқ, қайдағы кедергі жоқ. Керісінше біздің құрметті қонағымыз боласыз. Роберт Паттисонға серік боласыз. Кімге дейді? Жарайды. Жарайды. Ал мынау Люба деген қызыңыз болады. Тағы да сәлем бердік әже. Бақытты бол айналайын. Рамазанның құрбысы боласың ба? Я, біз доспыз. Доспыз дейді. 80-ге келген мені алдамақсыңдар ма? Доспыз дейді ғой. Ғашықтарымыз де. Әже. Жарар жоқ болды. Қоя қой сен. Сенің сырың белгілі ғой маған. Ұялмаңдар. Қайта немеремнің тойына түсіп кетсем, арманым жоқ менің. Әже, жоқ. Жарар жоқ деме. Жоқ демеңдер. Кезінде бізде жоқ деп қасымызға жігіттерді жақындатқан жоқпыз. Енді міне, көріп отырсыңдар. 5 баланың анасы, 7 немеренің әжесі болып отырмыз. Құдай қаласа, шөбере көрсем бе деген арманым бар. Онда тұрған ештеңе жоқ. Люба дедің бе? Любовь. Любовь дейсің бе? Айналайын. Бақытты бол. Ұялма. Продюсер болу арман екен. Жақында клубта танымал бір продюсермен кездесіпті. Өзінің ойларын айтқан екен. Сол продюсерге ұнап қалыпты. Жақсы ғой. Болашақта атақты жұлдыз болады десеш. Жоқ, керісінше атақты жұлдыздарды дайындайды. Танымал емес енді, бірақ таланты бар жастармен жұмыс жасап, оларды сахна төріне шығарады. Кездесуі сағат нешеде дедің? Сағат 3-терде деген.
Небәрі 2 сағаттан аз уақыт қалды ғой. Мейрам, киіп көрдің бе? Бізге көрсетесің бе? Жақсы киім сияқты, маған ұнап тұр. Жоқ, жұлдыздармен жұмыс жасайды әдінам, бұлай киінбейді. Егер түнгі клубқа қыдыруға баратын болсаң, әрине, әдемі киім. Тек салмақты кездесуге киюге келмейді. Тағы да қандай киімдер бар? Киіп көрсетші. Мен өзім қарап таңдап берейін бе? Ерке, менің таңдауымды менсінбей тұрған адам сені таңдағанды Кейт деп ойлайсың ба? Бұл продюсер болса, мен имиджмейкер болам. Ертең Мейрамның дайындаған жұлдыздарын ең соңғы сән үлгісі бойынша киіндіретін болам. Иә, жоспарыңыз керемет екен. Мейрам, жүрші мен саған әдемі киімдер таңдап берейін. Рахмет, керек емес. Таңдап болдым мен. Қайда көрсетші қандай киім? Мына киіммен тіпті әкіммен де кездесуге баруға болады. Иә, әкіммен де кездесуге киіп баруға болады. Бірақ продюсер әкім емес. Сенің үстіндегі киімнен сенің өнерге деген махаббатың көрініп тұру керек. Айтып тұрмын ғой, өзім таңдап берейінші. Жарайды, Мейрам, басқа қандай киімдер бар көрсетші. Осылай кіріп шығып жүргенде кездесуіне қалып қояды ол. Мен бір әрі кетсе 10 минутта таңдап берер едім. Ерке, сен ренжімей ақ қойшы. Өзінің де қобалжып басы қатып жүрген шығар. Менің киімдерімді алып кетші, жатақханаға барған соң алам. Кім жазған? Мейрам. Әже? Маған ақша бересіз бе? Мен барып торт алып келейін. Жарайды. Нан да бере салыңыз. Жарар. Қазір мен келем. Ау, Любажан, кел екеуміз жақсылап дастархан дайындап жіберейік. Жақсы әже. Ой, ботам сол. Сенің әже деген тіліңнен айналдым. Сен өзің қай жақтан боласың? Мен Ресейден, Орынбор қаласынан. Мә, сонау Ресейден бе? Иә, әже. Ой, ботам сол. Сенің әже деген сөзіңнен жүрегім елжірейді. Ол жақта сен қазақ тілін қалай үйреніп жүрсің? Орынборда менің әкемнің қазақ досы болды. Есімі Тілеуқабыл. Сол кісі біздің үйге қонаққа келген сайын домбырамен ән айтатын. Ал мен домбыраның үнін сондай қатты жақсы көретінмін. Бақтым құлау, өлшеп сөйлей бойыңам, асыңды бір қарай жайыңам, дана тапсаң басыңды қи жолына, сонда өзің кәміл адам боларсың. Любажан, түсіндің бе? Бұл толғаудың мағынасын? Жарайды. Онда мен бұл толғауды қайталап айтам. Басынан бастап, сен мұқият тыңда. Жарай ма? Қане. Биік таулар. Сол домбыраға деген қызығушылығымның арқасында
қазақша жақсы үйрендім. Дұрыс. Ал сен біздің Рамазанмен қалай таныстың? Әже, негізінде туған күнін тойламайтын болдық. Ойбай көтек не дейді? не болды? Любаның жігіті Роберт Паттинсон келмейтін болды. Таба алмадым. Кім дейді? Әзіл ғой әже. Голливуд жұлдызы Роберт Паттинсон. О, құрғыр. Менің Любажаным Рамазандай жігіт тұрған кезде Голливуд Малливудыңды қайтсын. Иә, сол Любажанды. Соны Ресейден менің Рамазаныма бір тылсым күш айдап әкелген ғой. Люба, мен не дүкенге барып келмегенше 10 жыл өтіп кеткен ба? Не болып жатыр? Үнді телехикаясы болып жатыр. Әже, мен Рамазанның қызы деп ойлап жүрмін. Енді дұрыстап түсіндіріп айтпайсың ба? Мақсат, үлкен кісі емес пе? Оның үстіне бір-ақ күнге келді. Шындықты айтып, көңілін түсіруге қимадым. Bir күн шыдаш. Сен туған күніне тосын сыйлық. Мақсат. Ау, Мақсатжан. Сенің де бір көздеген біреуің бар ма? Бар. Жоқ. Бар еді негізі. Бірақ қазір жоқ. Ойбай, не дейді? Не болды? Бір қызбен тым жақсы сөйлесіп жүредім ғой. Басқа бір жігіт келіп, аяқ асты қызымды тартып алып кетті. Ой, құрғыр. Әй, онда ол бір деген оңбаған жігіт болды ғой. Айтпаңыз, оңбаған. Біз сендерді кафеде күтеміз. Кешікпеңдер. Ол кім? Жеңіс дейтін досым ғой. Мені өзінің қызымен таныстырамын деген. Қазір осында келеді. Ендеше олар келген соң бірге тапсырыс берейік, е? Жақсы. Саған рахмет. Не үшін? Еркені өзіме ертіп келмеген үшін. Менің құрбым туралы олай айтуың артық емес пе? Ерке естімесе де мен ренжіп қалуым мүмкін ғой. Ал мен ренжісем, тұрам да кетіп қалам. Кешір. Бірақ екеуміздің арамызда ерке кедергі болып жүрген сияқты. Менің саған айтатын сырларым бар, ойларым бар. Бірақ біреудің көзінше айта алмаймын. Сенсің бе? Ендеше сен қысылма, айт. Ерке менің құрбым болғандықтан, мен одан ештеңе жасырмаймын. Ол сенің аузыңнан естімесе де, мен онымен бар сырымды бөлсем. Ендеше, мен саған айтатын бір ойым бар. Біз таныс болсақ та, көптен бері кездеспей жүрдік. Жоқ болай емес. Сөздің шындығы, мен сені... Сәлем. Танысып қойыңдар. Менің қызым Ерке. Сәлем. Міне нағыз тосын сый деп осыны айт. Ал, Любажан, дастарханымыз дайын. Енді тек торт қалды. Иә. Әкел, тасталқанын шығармай тұрғанда дастархан үстіне қояйын. Немене? Менің Рамазан тортты жақсы көретін едім. Иә, әже. Өте қатты жақсы көреді. Жақсы көргені соншалықты
ешкімге бермей, ешкіммен бөліспей, сырт қалып кетіп жейді. Ең қызығы, тортты алақанымен ұрып, езіп жейді әже. Мәссаған, балама оны қайдан үйреніп жүрсің? Ешкімден әже. Жай тек Люба біздің бөлмеге келген сайын бір таңғажайып оқиғалар болып тұрады өзі. Мінеке Люба енді келіп отыр ғой. Қандай қызық оқиға болды? Әлде енді бола ма? Әже, жалпы қызық тап қазір болып жатыр. Мінеке, Мақсат балам да келді. Келе ғой балам, отыра ғой. Кел бермен, қасыма кел. Мақсатжан, біздер бір отбасының адамдарындай саған әдемі дастархан дайындап қойдық. Мінекей, Рамазан мен Любажан екеуі кәдімгідей біріне бірі тіл табысып, екеуі бірін-бірі сөзбен емес, көзбен түсінетін болыпты. Ауылға барғанда шалыма мақтанып баратын болдым. Біздің келін, болашақ келініміз алтын деп. Осындай керемет қызды тапқан Рамазан бақытты ғой шіркін. Мақсатжан, дәл қазір осы Любажанның басына орамал салып, ауылға келін қып алып кетсем қайтеді? Қой жоқ керек емес әже. Әншейін қалжыңдап жатқаным ғой. Әлі көре жатармыз. Шошып кеттім ғой. Не болса да осы туған күнім өмірімде есімде қалды. Қайырлы кеш. Ал, туған күн құтты болсын. Сәлем бердік әже. Амансың ба, қалқам? Бұл қай қыз? Әже, бұл менің қызым, есімі Әсем. Әсем сан бәріміз. Рамазан? Әже, бұл Мақсаттың қызы. Бұл кісі менің әжем. Бүгін ғана ауылдан келіп жатыр. Келе ғой айналайын, төрлет, отыра ғой, кел. Любажан, мына тортыңды жаңағындай ана жаққа апарып, үстіне майшам жағып әдемілеп алып келе ғой. Жақсы әже. Иә. Болашақ келінді жұмсап жатқаным ғой, осы бастан үйрене берсін. Дұрыс. Кешіріңіз әже, түсінбедім. Сіз Рамазанның әжесіз бе әлде Мақсаттың әжесіз бе? Қарағым, ау жаңаған айтқан жоқ па, Рамазан менің әжем деп. Қай құлағыңмен тыңдадың? Жоқ, мен негізі Күнің менен, туған күнің менен, туған күнің мен Мақсат, туған күнің менен. Мақсат, туған күнің құтты болсын. Бәрекелді. Кәне, құтты болсын. Любажан, шайың дайын ба? Қазір әже, дайын болып. Ал, әже, олай болса өзіңіз бастап тілек айтыңыз. Мен де мақтап жүреді екенмін. Баламды бір көріп кетейін деп келіп едім. Сенің туған күнің үстінде дөп түстім. Сен де менің немеремсің. Мына оқуларыңды ойдағыдай аяқтап, арман мақсаттарыңа қол жеткізіңдер. Мына менің балаларым Рамазан мен Любажандай жақсы, керемет жұп болыңдар. Алдарыңнан ақ күн тусын. Ал енді менің мына тілегімді балаларым жалғастырсын. Рамазан, сен бірдеңе деп айтасың ба? Ал, досым, бүгінгі туған құтты болсын. Екеуміз ең жақын доспыз ғой. Ешқашан арамыздан жік өтпесін. Біз Люба екеуміз саған туған күніңе сыйлық дайындағанбыз. Люба екеу. Мақсат, Әсем, мына жазғы демалыстарыңды Парсы шығанағында естен кетпестей жақсы көңіл күймен өткізіңдер. Мынау Дубайға жолдама. Айналайын. Әсем екеуміз Дубайға. Любаны ұстап кетеді. Балалар, жаңа қызым қайда кетті, не болды? Әже, мән бермеңіз. Өзі сондай мінезі ауыр, ерке ғой. Осы қыз үйге кіргеннен-ақ осы маған ұнамап еді. Қабағы түйіліп. Мақсатжан,
Сен оған бала өзіңнің туған күніңде көңіліңді түсірме. Түсірмеймін. Әлі талай жақсы қыздар жолығады. Жолығады. Мына менің Рамазаным сияқты ой десе ойы, бой десе бойы, ақылына көркі сай, жақсы қызды әлі жолықтырасың. Ой, жаным сол. Жаным сол. Аумин, әже. Айтқаныңыз келсін. Аумин. Рамазан мырза, әжеңіз ауылға кетті ма? Иә. Көлікке отырды ма? Иә. Көлік жүріп кетті ма? Иә деймін. Люба, келші қасыма отыршы. Әсем, орнынан тұр. Су айт жігіттің қасыма отыр. Сенің әлің тек қыздарға ғана жетеді, иә? Оу, жын. Сен әріп қалма деп қатты қорықтым ғой мен. Тұр. Маңдайыңа не болды? Не болған? Рамазанның әжесі сүйген екен ғой. Достар, сендерге көп рахмет. Біз екеумізге Дубайға жолдама беріп, бір теңдесі жоқ сыйлық жасадыңдар. Рахмет. Ол қасы жоқ. Ал өздерің жазғы демалысты қайда өткізесіңдер? Негізі ауылда демаламыз деген жоспар болған. Бірақ кешегі әжеміздің Әсем туралы пікірінен кейін ондай болмайтын сияқты. Иә, сондықтан біз жазғы демалысты әлемде ешбір қала көркінен келмейтін Ақтөбеде өткіземіз деп шештік. Может, сразу дубль спишем, а? Да. Замолчал холодильник. Я прям, да. Не останавливаемся, прям здесь, не стопайтесь. Танцпол так будем. Я. Я запуталась. Стоп. Жақсы ғой. Болашақта түнгі клубқа қыдырып кетіп баруға